Құрметті жаңашыл әріптестер, оқушылардың сабаққа деген қызығушылығын арттыру мақсатында баланың зияткерлік қабілетін дамыту барысында түрлі байқаулар ұйымдастырып жатамыз. Сол кезде байқау жеңімпаздарына берілетін әдемі дипломдарды қайдан алуға болатынын білмесеңіз, осы видеоны соңына дейін мұқият көріңіз. Алдымен Googleға кіреміз де, сертификат шаблон деп тереміз. Сол кезде түрлі сертификаттарын ұсынып бірнеше сайттар көрінеді. Осы жерден біз powerpointbase.com сайтының сертификаттарын таңдап аламыз. Өйткені бұл сайттың шаблондары бізге тегін ұсынылады. Мінекей, бізге тегін сертификаттардың түрлері шықты. Осы жерде өзімізге қажетті, әдемі деп тапқан сертификатымызды көшіріп алсақ болады. Мінекей, мен мынаны таңдайын. Осы сертификатты таңдау үшін шаблон сертификата нөмір 85 деген жазуының үстінен басамыз. Мінекей, сертификатымыз шықты. Осы жерде категориясы, қаралымдары, жүктелген сандары жазылып тұр. Мына жердегі 85 деген жазудың үстінен басамыз. Сол кезде бұл сертификат біздің осы компьютерімізге жүктелетін болады. Мінекей, жүктелді. Ашамыз. Мінекей, ашылды бізде сертификат. Осы жерде жазуларын, әрине, өзгертеміз. Мынау қолдарды алып тастауға болады. Сосын мына жердегі жазуларды өзгертіп, қалауымызша, өзіміздің байқауымызға сай бейімдеп, ары қарай қолдана береміз. Құрметті әріптестер, сіздерге мен айтқан ақпараттар ұнаса, YouTube арнама тіркеліп, видеоларды көріп, басқа да ақпараттармен танысып, қолдау білдіріп отырыңыз. Көп рахмет.